соғысқа қарсымыз, бірақ әр қашанда әзірміз. Әлі көлемді жаттығулар мен шерулерде әскери күшті паш етудің маңызы осында. Дәл сол сияқты халықаралық армия ойындары да елдің қорғаныстық қабілетін әйгілейтін маңызды саяси шара. Мұнда бастысы жеңіс емес қатысу деген қағида жоқ. Бұл әлсіздіктің белгісі. Армысыздар арнада Ақсауыт, эфирде мен Ернұр Нұрғали. Біз бүгінгі бағдарламада 42 мемлекеттің жауынгерлерімен сынға түскен жаужүрек ұландарымыздың соғысу шеберлігін саралайтын боламыз. Мұндағы тартыс майдан даласындағы шайқастан кем түспейді. Басқаша болуы да мүмкін емес. Жер жаһанның кіл мықтылары өз елінің жауынгерлік қуаты мен асқақ рухын паш етуде аянған жоқ. Әсіресе біздің десантшыларымыз өр намыстың озық үлгісін көрсетті. Танкты тізгіндеген жігіттерімізді әдеттегідей бабында екен. Десе де жалпы командалық есепте өткен жылғы көрсеткішті қайталай алмадық. Неге деген сауалға жауап бермес бұрын, биылғы армия ойындарының ауқымы мен ерекшеліктеріне тоқталып өтейік. Әскерилер аламанына 6 құрлықтан 42 мемлекет жауынгерін қосты. Сөйтіп сынға түскен сарбаздар саны 5000-нан асып 277 команда болды. Бразилия, Буркина-Фасо, Камерун, Кипр және Эсватин патшалығы сынды мемлекеттер тұңғыш рет қатысты. Ал ең көп команда жасақтаған елдерге келетін болсақ, Беларусь 27, өзбектер 24, қытайлар 21, ресейліктер 34 сайыстың барлығында өкілдерін шығарды. Енді биыл командамыз бүкіл 11 конкурсқа қатысты. Негізі бұл 34 конкурс бағдарлама бойынша 34 конкурс жоспарланған болатын. 34 конкурс ол 11 мемлекеттің аймағында өткен болатын. Соған қарамастан, біздің Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің командалары бүкіл 11 конкурстан да жақсы орындарға ие болды. Жыл сайын біздің жеке құрам өзінің дайындықтарын, бүкіл күштерін салысуда, жыл сайын өздерінің алдыда көрсеткен орындарынан ерекше көрсетіп отыр өздерін. Сондықтан да биыл айта алмаймыз, біреуі жаман, біреуі жақсы деп. Бәрі қатынасты, орындағы дайындаған команда тренерлерімен жаттықтырушыларына үлкен рахмет, солардың арқасында осындай жетістіктер жетіп отырмыз. Шынымен де жүлдесіз қайтқан команда жоқ. Қоржынымызға түскені 2 алтын, 1 күміс, қалған 8-і қола медаль. Жүлде саны бойынша үздік үштікке жете алмасақ та, сапа жағынан ешкімге дес бермедік. Бұл ресми рекордтар ретінде тіркелмесе де, ешбір мемлекетте мұндай нәтиже болмаған. Әсіресе психологиялық тұрғыда барлаушы операторлар мен артиллериялық есеп топтарға қысым жоғар болды. Өз жерімізде жеңіліске ұшыраудың масқаралығы айтпаса да түсініктеді. Сұңқар мен аңшылық оператордың физикалық дайындығын, қырағылығы мен зеректігін, логикалық ойлау қабілетін толық сынайтын ерекше сайыс түрі болды. Орта қашықтықта самғайтын дрондарды қолдану бірінші кезекте ұтқырлықты талап етеді. Алдыңғы шепте тұрған әскерге қарсыластың іс-қимылын қалт жіберуге болмайды. Барлаушылар қалғып кетсе, бүтін бір дивизия дұшпанның қоршауында қалу әбден мүмкін. Бірінші кезеңде операторлар жаудың нысандарын анықтаумен шұғылданды. Олар айдалада жасырынған танк және қару-жарақ қоймасын тауып, үш жақтан суретке түсірді. Кейін мәліметті төрешіге жіберді. Қазақстан Республикасына 2 апта бұрын келдік. Біз үшін ауа райына бейімделу өте маңызды. Пандемияға байланысты ПТР тест тапсырдық. Сәтін салғанда індеттен аманбыз. Команда толық құрамда жарысуда. Екінші кезеңнің қорытындысы бойынша екінші орындамыз. Жеке құрамның жеңіске деген құлшынысы арта түсті. Әрине мақсат жеңу емес. Тәжірибе алмасу және әріптестікті арттыру. Елдер арасында ынтымақтастық болса, әскерилер ешқашан майдан даласында кездеспейді деп ойлаймын. Екінші кезеңде барлаушы операторлар көліктер колоннасын әуеден қорғайды. Шатқалдар арасында жасырынған диверсиялық топтар тұтқиылдан шабуыл жасамақ. Оны алдын алудың бір жолы дер кезінде координаттарын анықтап, артиллериялық соққы беру. Кім бұрын анықтаса, сол команда жеңімпаз. Егер де үлгермей қалса, ұпайдан айырылады. Ал үшінші кезеңде барлаушылардың түнгі уақытта жұмыс жасау шеберліктері тексерілді. Мұнда да қарсыластың нысандарын анықтап, координаттарын дереу штабқа жеткізу қажет. Соңғы кезеңде есеп топтардың мергендіктері сыналды. Барлық командалар жақсы дайындалып келген. Бұл ойындарға командалар өздерінің техникаларымен қатысады, өздерінің аппаратурасымен қатысады, яғни ұшу аппараттары. Бұл аппараттар мінездемесі тактикалық
40 километрге дейін қашықтыққа болу керек, сәйкес болу керек. Сонымен қатар биіктігі 1200 метрге дейін болу керек. Және тікелей видео және фото бейнелерін жіберуге жер үсті станциясына жіберуге тиіс. Орта қашықтықта самғайтын аппараттардың салмағы 20 келден аспайды. Көлемеде шағын, оңай бөлшектенеді, яғни тасымалдау оңғайлы. Қатысушы командалар толықтай өздерінің құрал жабдықтарын ала келген. Соның арқасында бәсекелестік деңгейі өте жоғары болды. Алайда біздің жігіттер намысты қолдан берген жоқ. Аталмыш салаға Қазақстан қарулы күштері ерекше көңіл бөлуде. Әскери әуе күштерінің базасында арнайы оқу орталығын ашып, оператор ұшқыштарды әзірлеуде. Сонымен қатар алыс қашықтыққа ұшатын аппараттарды алып сынақтан өткізген. Демек, бұл сайыста жеңіске жетуіміз кездейсоқ емес. Дәл сол сияқты артиллериялық есеп топтарының да жеңісі оңайлықпен келген жоқ. Жаумен бетпе-бет шайқаспай-ақ тасталқан ету үлкен өнер. Демек, артиллерияны бекерге соғыс құдайына тең емесе керек. Бірақ көз жетпес қашықтықтан қарсыласты тауып тура соққы жасау шеберлікті қажет етеді. Мысалға көздеуші есепке жүйрік болмаса, барлаушы оператордың жіберген координаттарынан пайда жоқ. Барлаушылар мен артиллерияшылардың жарысы бөлек өтсе де, майданда бірлесіп әрекет етеді. Оператордың берген координаты бойынша мина атар есеп топтары қашықтықтан соққы жасайды. Сайыстың сценарийі соғыс қимылдарына сәйкестендірілген. Жарыс жақсы өтті. Экипаж құрамының арқасында, балалардың арқасында бәріміз әйтеуір қобалжып, енді не болса да көрсеттік, енді Қазақстан намысын жібермей. Бәрі өз ату несінен, бәрі біріншісінен тигізіп, өздерін көрсетті. Қарсыластар да жаман емес. Россия біздің артымыздан тақалып келді десек те болады. Бұнымен тоқтамай, келесі жылда да жақсы өнер көрсетсек деп ойлаймыз. Артиллериялық оқ ату шеберлерін анықтау оңайға түспеді. Сынға түскен командалардың дайындық деңгейін былтырғымен салыстыруға келмейді. Мысалға Әзербайджан, Өзбекстан мен Беларусь сарбаздары бас жүлде үшін таласта терезесі тең өнер көрсетті. Иран мен сириялықтарды соғыстағы тәжірибесін паш етуде. Үш кезеңнен тұратын сайыс барысында жылдамдықтан, дәлдікке атудан, түнгі уақытта ас жүргізуден сынға түсті. Ең соңғы эстафета кезеңінде отандастарымыз бар ерік жігерін салып, жеңісті жұлып алды. Сөйтіп қазақ сарбаздар 7-ші рет чемпион атанды. Екінші орында ресейліктер, үшінші Әзербайджан командасы. Десантшылар, барлаушылар, таулатқыштар немесе әскери альпинистер. Ел шетіне жау келсе, бірінші болып атқа қонады. Қарапайым тілмен айтқанда, алдыңғы шепте соғысуға міндеттелген арнайы жорық жасақтары. Олардың дайындығына қарай, қарулы күштеріміздің агрессорды, яғни сыртқы жауды тойтару қабілеті бағаланады. Ал осы жорық жасақтарының ұрыстық әзірлігі қандай деген сауалдың жауабын алдымен десантшылардан сұрайық. Рязань қаласында өткен десанттық взвод сайысына 24 мемлекеттің командасы қатысты. Бәсекелестік қарқыны танк биатлонынан кем түскен жоқ. Өйткені сайысқа қатысушы елдердің барлығында десант, яғни алдыңғы шепте шайқасатын таңдаулы әскер тегі бар. Демек аталмыш сайыста жеңіске жету бүкіл қарулы күштердің қауқарын таныту, беделін арттыру дегенді білдіретін. Сондықтан ешкім де аянып қалған жоқ. Армия халықаралық ойындарының бірінші кезеңі болды. Біздің Қазақстан құрама командасы бұл кезеңге көп уақыт және тыңғылықты түрде дайындалып шықты. Қазіргі сәтте біз бірінші кезеңді жүгіріп өттік. Нәтижелер өте жоғары. Әскери қызметшілер барынша өзінің күшін салды. Біз жеңеміз бұйырсақ. Атауына сай тапсырмалар тек взвод құрамында орындалды. Бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін қағидасын сақтамағандар ұтылды. Алыс қашықтыққа жүгіре, атыс нормативтерін орындауда қазақ десантшыларына тең келер команда болған жоқ. Дәл сол сияқты топ құрамында парашюттан секіруде сорлы балға шықты. Содан команда қарқыны бәсеңдеген жоқ. Жарыс соңына дейін кімнің жеңімпаз болатыны белгісіз еді. Десанттық ұрыс машиналары мен тапсырма орындауда жарыс қожайындары мен қытайлықтар бірнеше секундтық басымдық алды. Өйткені БМД машиналар біздің әскердің қолданысында жоқ. Алайда механиктер сайысында кеткен есені жекпе-жек өнерінің палуандары қайтарды. Алдымен жеңіл салмақта сынға түскен Ержан Олжас қытайлық қарсыласын бас көтертпеді. Бұдан кейін бозгілем төріне орта салмақтағы Руслан Мүсіркенов көтерілді. Ол оңтүстік Осетия өкілін айқын басымдылықпен жеңіп, командамызды жүлделі орынға бір табан жақындатты.
Осыдан кейін алыптар айқасы басталды. Бұл сайыста Қазақстан намысын қорғауға салмағы 114 келі тартатын Мейіржан Қожантаев шықты. Оған Ресей қарулы күштерінің чемпионы Батур Доржиев қарсылас атанды. Бұның да салмағы 100 келден асатын жойқын күші есекен. Жан алысып, жан беріскен жекпе-жек көрсетті. Соққыларын дәл дарта білген Мейіржан Батурды боз кілем төрінен ығыстырып, мықтылығын еріксіз мойындатты. Осылайша десантшыларымыз әскердің асқақ рухын паш етіп, лайықты түрде жеңіс тұғырының екінші сатысына көтерілді. Ұпай саны бірдей болғандықтан қытайлықтарға да күміс алқа бұйырды. Ал үшінші орында белорустар. Бұл күмістің құны қос алтынмен пара-пар. Өйткені Ресей жерінде жүлдеге қол созу үшін қарсыласынан бір бас төрешілерден екі бас жоғары тұруын керек. Жалпы десантшыларымыз 2015 жылдан бері бір-ақ рет жүлдесіз қайтқан екен. Ал енді қолаға қол созған командаларымыздың нәтижелеріне тоқталайық. Арменияның Дилижан қаласында өткен достастық жауынгері сайысынан алтын жүлде күткеніміз жасырын емес. Чемпиондық атақты қорғап қалуға сержанттарымыздың кәсіби біліктіліктері мен физикалық дайындығы да жеткілікті еді. Бірақ әуе рейстерінің кідіруіне байланысты команда жарыс басталар күні бірақ жетті. Тіпті кешігіп қалу қаупі болған. Соның салдарынан жеке құрам ауа райына бейімделіп үлгермеді. Біз Қазақстан Республикасының азаматтары көк туымызды желбіретіп, барлық күшімізді салып, жеңіске жетуге тырысамыз. Достастық жауынгері сайысының өзгелерден айырмашылығы қатысушылардың өнері мен білімі қатар бағаланды. Сондықтан команда мүшелерінің білек күші таза жеңіске кепілдік бермеген. Алайда ел намысын қорғаған өрендеріміз өнерден де кенде еместігін көрсетті. Жиналған қауымды тәнті қылғаны соншалық түрегеп тұрып қошемет білдірді. Сөйтіп командамыз жарыс қожайындары мен ресейліктерден кейін үшінші орынға жайғасты. Армия ойындарына алғаш рет енгізілген сайыс түрі тактикалық атыс. Мұнда арнайы жасақ сарбаздары түрлі жағдайда, мысалға қала ішінде, тауда және орманда дәлдікке атудан сынға түсті. Сонымен қатар жұптасып және төрттік құрамында тапсырма орындады. Тұңғыш рет өткізілген сайыста ресейлік команда жеңіске жетті. Екінші орында Қытай, Қазақстан қола жүлдені місе тұтты. Тактикалық атыс арнайы жасақ даярлығының негізі болып табылады. Оны жүзеге асырудың қатаң тәртібі бар. Соғыста жеңіске жету үшін жаттығу жұмыстары шынайы шайқастан кем түспеу керек. Ең басты мақсат дұшпанды жойып, өзің аман шығу. Сондықтан тиімді атыс жүргізудің мәнерін бір-бірімізден үйрену қажет. Командалардың дайындық деңгейі өте жақсы. Тіпті кім жеңімпаз болатыны соңғы сәтке дейін белгісіз болды. Демек, бұл сайыстың болашағы зор. Биылғы ат марафоны Тайва жерінде өткізілді. Оған әдеттегідей Жамбыл облысындағы таулы егерлік полк сарбаздар аттанды. Жарыстың бірінші кезеңінде бөлімшелер алма кезек 130 шақырымды қашықтыққа шапты. Жол жөнекей сан түрлі тапсырмалар орындады. Кәдімгі шынайы жорықтан кем болмады. Әсіресе қазақтардың ондығына қиын түсті. Себебі жеребе жолдас болмай, жарыс жолына бірінші шыққан еді. Ал бейтаныс жерде бағдар табуға да уақыт кетеді. Десе де біздің жігіттер алаң қожайындарын қатты састырды. Для эффективного преодоления полосы препятствий наша команда разработала свою методику. Біздің команда кедергілер жолағын тиімді бағындырудың әдісін ойлап тапты. Дене дайындығы мықты жігіттер сап соңында тұрады. Марш жасау барысында команданың орташа жүрек қағысы 130-дан аспау керек. Бұл атыс жаттығуларын тиімді орындауға септігін тигізді. ЧСС военнослужащих не должен превышать 130 ударов в минуту. Орынсыз айып алмас үшін команда барлық тапсырмаларды мінсіз орындауға тырысты. Алдымен тоған суды бағындырды, кейін миналанған жолды тазалады. 20 шақырымды шауып өтіп координаттар бойынша жасырын нүктелерді іздеді. Түнгі қоныс әзірлеп тынығып алған соң оқтары қоймасын көшірді. Жаралы жауынгерге жәрдем берді. Қойылған бұйрықты бұлжытпай орындағанымен төрешілердің шешімі қатты таң қалдырды. Жоқ жерден ескертулер жасап ұпай санын қысқартып тастады. Сөйтіп бірінші орыннан төртінші орынға бірақ түсті. Бірақ ресейліктер ұялса керек, Моңғолия мен Өзбекстанға күмісті үлестіріп, бізге қола алқа тапсырды. Эльбрус шыңы теңіз деңгейінен 5642 метрде орналасқан. Еуропаның ең биік нүктесі. Ресей, Үндістан, Қазақстан, Өзбекстан, Пәкістан, Оңтүстік Осетия және Абхазия мен Армения мемлекетінің ең мықты әскери альпинистері аталмыш шыңды бағындыру мақсатында Кабардин-Балкар еліне жиналды. Олардың арасында осалы жоқ. Дайындық деңгейін салыстырмалы қарайтын болсақ, қайсысы болмасын топ жаруға шамасы жетеді. Қазақтар жыл сайын жүлделі қайтатын, сондықтан бас жүлдеге үмітті үздіктердің бірі біз едік. Эльбрус шыңы сайысында орындалатын тапсырмалар барлаушылар мен десантшыларға қарағанда мүлдем басқа. Бірақ физикалық салмақ олардан кем түспейді.
Атқыштар тік жарларды бағындырды. Аса өзендерден өтті. Құздарға кейін мұздықтарға шықты. Жотада жасырылған нысандарды анықтап жойды. Дәлдікке граната лақтырды. Парашюттан секірді. Жалпы саны 14 түрлі тапсырма орынды. Өз-өзін аяған жауынгер көрмедік. Адам төзгісіз қиындықтарға шыдап, барлық кезеңде озып шығуға тырысты. Соңғысында жігіттердің төзімділігі тексерілді. Шыңды айнала отырып, жоғарыға 114 шақырымдық марш жасау керек еді. Ешкімге оңай түспеді. Командалар мәреге бірдей жетті десе де болады. Айырмашылық секундтар. Жалпы ұпай санын есептегенде қазақтар үшінші орынға жайғасып, қола алқа еншіледі. Біздің алдымызда Ресей мен өзбек альпинистері. Тәртіп сақшылары сайысын ұйымдастырған Сербия әскери полиция қызметкерлерін қатты таң қалдырды. Ұзындығы 20 шақырымдық кедергілі жолағы бұрын соңды ешбір сайыста кездеспеген. Қаһармандар аламаны деп аталған кезең азапқа толы болды. Мәреге жете алмай орта жолда қалғандарды да көрдік. Сәтін салғанда біздің сақшылар төзімділік танытып, мәре сығын үшінші болып кесті. Екінші Ресей, бірінші Сербия командасы. Жалпы бұл сында 6 мемлекеттің өкілдері бақ сынаған. Биылғы теңіз кубогы Иран Ислам Республикасында сарапқа салынды. Каспий жағалауындағы елдердің әскери теңізшілері кемеде соғыс шеберлігін паш етті. Артиллериялық атыстар жасап, әуедегі және су бетіндегі нысандарды талқанды. Апатқа ұшыраған жағдайда кемені құтқарудың әдістерін көрсетті. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орында Иран, екінші Ресей, үшінші Қазақстан теңізшілері. Тұңғыш рет өткізілген сайыстардың тағы бірі мәдениет әскері. Мұнда ел намысын ұлттық әскери патриоттық орталық пен қарулы күштеріміздің әскери тарихи мұражайының қызметкерлері қорғады. Сынға түскен 20 команданың ішінде біздің өнерпаздар үшінші орынды жеңіп алды. Жаңа ғана армия культуры номинациясы бойынша байқау аяқталды, өз мәресіне жетті. Біздің Қазақстан командасы жалпы командалық есепте үшінші орын алдық. Ол деген өте жақсы көрсеткіш. Жалпы бұл байқауы келетін болсақ, биыл ғана осы номинация есепке енгізілді. Сол себепті бәсекелестік деңгейі өте жоғары. Барлық командалар мықты дайындалып келген екен. Біздер де өз тарапымыздан аянып қалған жоқ. Біз жарты жылдай дайындалып, өте жақсы жоғары көрсеткіш көрсеттік. Әлде де келесі жылы келіп, одан да биік көрсеткіш көрсетеміз деген үміттеміз. Қызық конкурс өте қызық болды. Әртүрлі елдің өнерін, әртүрлі елдердің мәдениетін тамашаладық. Халықаралық әскери ойындардың ішінде көрермен көп жинайтыны танк биатлоны. Оған деген қызығушылық шетелдік қолбасшылар тарапынан да артып келеді. Өйткені соғыстың соңғы нүктесін қоятын жаяу әскерге жол ашатын дәл осы танк әскерлері. Демек, оған деген мұқтаждық әрқашанда болады. Ал биатлонда жеңіске жету алдыңғы шепте тұрған әскерінің қуатын паш етумен тең. Жеңісті жорығымыздың соңғы нүктесін әдеттегідей танк есеп топтары қойды. Асау мінген, жауға шапқан батырдай біздің жігіттер биатлонның бірінші кезеңінен бастап атой салған еді. Максималды жылдамдықпен мүлтіксіз атыстың арқасында топтық кезеңде барлық қарсыластарды шаңғаптырып кетті. Ал ақтық сында Ресей, Қытай және Әзербайжан экипаждарымен бас жүлде үшін таласты. Біздің команда жақсы дайындықпен келді. Жүлделі орын алатынымызға сенімді болдық. Сондықтан тапсырма орындалды десе болады. Атыс нормативтерін толық орындап шықтық. Қытай экипаждарымен нәтижеміз бірдей. Бір рет зениттік қаруымыз атпай қалды. Оған көздеуші оператор кінәлі емес. Сол үшін айып айналымын өтуге тура келді. Әрине бас жүлдеге таласатын мүмкіндігіміз болды. Бір жағынан ауа райы да кедергі келтірді. Дегенмен де жігіттерге ризамын. Жеңісті қолдан берген жоқ. Ресей және Қытай экипаждармен сынға түсу оңай емес. Нақтырақ айтқанда астындағы техникасымен. Мысалға Type 90 Т-72-ге қарағанда әлде қайда жылдам. Техниктердің байқауынша сауытын жеңілдетіп биатлонға дейін жасатқан. Қысқасы, бір оқтан мүлт кетсең ұтыласың. Айып шеңберінен шыққанша басып озады. Қызыл тартыс үшінші экипаждар отырғанда басталды. Толасшы жаңбыр трассаны батпақ қайналдырып, командалардың мүмкіндіктерін теңестіріп тастады. Әуелгі қарқын бәсеңдеп қалды. Бірінен соң бірі қателесе бастады. Оқтар бұлай тұрсын, танктердің өзі тоқтай алмай далаға шықты. Біздің бүгінгі жарысымыз өте ауыр болды. Өйткені трассаның қолайсыздығынан балшық болды көп. Танкымыз дұрыс жүрмеді. Бұл айтқан кезде сондықтан да жақсы скорс бере алмадық, көрсете алмадық жақсы скорсты. Бірақ біздің көздеуші операторлар және командир танкымыз бүкіл мишендерге тигізіп, бізге көмектесті. Бұл айтқан кезде біздің бапкерлеріміздің қойған талаптарын орындадық. Пип-стоп көп жасамауға тырыстық. Және де штрафсыз стоянка, штрафной круг жасамауға тырыстық. Біздің және қарсылас командамыз тоже мықты командалар болды. Бірақ
осы жарысқа көңілім толды, осы орынға да нәтиже көңілімнен шықты. Бірақ алдағы уақытта бұдан да жақсы көрсеткіштерге қол жетеміз. Халықаралық армия ойындары жайғана жарыс емес, ол сонымен қатар жауынгерлік өнерді шыңдайтын дайындықтың жаңа түрі. Сонымен қатар бейбітшілікті нығайтуда әріптестікті қалыптастыратын алаң десе болады. Осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Ақсалыптың келесі санда жүздескенше.